Байланыс сапасын жақсарту халықты алаңдатып келе жатқан мәселелердің бірі. Сондықтан аймақта бұл саладағы олқылықтардың орнын толтыру үшін кешенді шаралар қолға алынған. Жаңа тректер орнатылып, базалық станциялар жаңартылады. Бұл туралы облыс басшысының қатысуымен өткен жиында белгілі болды. Байланыс сапасы халық қажеттіліктерінің бірі. Бұл мәселе тұрғындармен кездесуде де жиі көтеріледі. Десе де облыстың 331 елді мекенінде 4G интернет, 2G және 3G 161 ауылда қол жетімді. Тағы да басқа олқылықтарды жою үшін антенна-мачталық құрылғылар орнату жоспарланған. 39 сел уже определены подрядные организации на строительство. 39 ауылда антенна мачталық құрылысына мердігерлік ұйымдар анықталып, жұмыстары жүргізілуде. 32 ауылға жергілікті атқарушы органдар, қалған жетеуін Билайн Қазақстан орнатады. Оған 11 мердігер ұйым жұмылдырылмақшы. Жұмыстарды орындау барысында жобаның сапасы мен іске асырылу деңгейі тұрақты бақылауда болады. Облыс әкімінің тапсырмасы бойынша байланыста кезең-кезеңімен пайдалануға беру бойынша жол картасы әзірленді. Оның аясында қазан айында 25, қарашада 10, желтоқсанда 15 байланыс желісін қосу жоспарланған. Бұндай жұмыстар Қазақтелекомда да іске асырылып жатыр. Мәселен, биыл 33 көп пәтерлі үйді оптикалық желілерге қосу жоспарлануда. Бұл шамамен 4000 пәтерде байланыс сапасы артады деген сөз. Инвестиция көлемі 465 миллионнан асады. Мектептерде назардан тыс емес. Қазір 24 мектепте интернет қосу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы тағы да талшықты оптикалық байланыс желісіне 54 мектепті қосу жоспарда бар. Отырыста қолжетімді интернет ұлттық жобасын іске асыру барысы талқыланды. Оның мақсаты 2027 жылдың соңына дейін бүкіл республика бойынша ауылдық елді мекендерді кең жолақты интернетпен 100%-ға қамту. Барлық жұмыстар жоспарға сай жүзеге асуда. Бүгінгі таңда 13 мыңға жуық тұрғыны бар 50 ауылда антенна мачталық құрылғылар орнатылуда. Биыл біз бұл мақсатқа 742 миллион теңге бөлдік. Оның ішінде жобалауға жұмсалған шығындар да бар. Осылайша 2026 жылдың соңына дейін 4G стандартына сәйкес сапалы мобильді интернетпен қамту 100% жеткізіледі. Бұл көрсеткішке қол жеткізу ауылдық елді мекендердің экономикасын дамытуға, сондай-ақ халықтың өмір сүру деңгейін арттыруға мүмкіндік береді. Бұл жұмыстарды аяқтау тек заманауи цифрлық қызметтерге қол жеткізуді қамтамасыз етіп қана қоймай, сонымен қатар білім беру, медицина және бизнес үшін жаңа мүмкіндіктер жасай отырып, өңірдің экономикалық базасын дамыту және нығайтуға ықпал ететін болады. Гүлім Қажымқызы, Диар Ахметшин, Қостанай телеарнасы.